Индонезияның Суматра аралында толассыз жауын жауып, арты алапат тасқынға ұласты. Соның салдарынан 37 адам опат болып, тағы ондаған адам ауыр жарақат алды. Әсіресе Агам, Кадуанг, Сунгапуа және Ивкота аудандарында ахуал күрделі. Кадуангта 90 нысан жермен жексен болды, ал Ивкота ауданда 20-дан астам мектеп пен дүкендерге зақым келді. Аймақтан бір күнде 60 адам қауіпсіз жерге көшірілді.